Атырауда 1,5 жастағы сәби жоғалды. Кеше түсте есік алдында ойнап жүрген баладан анасы көз жазып қалған. Содан бері 500-ден асам қала тұрғыны, полиция мен төтенше жағдайлар департаменті және ұлттық ұланның сарбаздары іздеп жатқанымен нәтиже шамалы. Сәбиді іздестіруге шыққан еріктілердің қатарына біздің аймақтағы тілшілеріміз де қосылды. Кешеден бері бүкіл жұртты аяғына тік тұрғызған Әли қала сыртындағы Жұлдыз ықшам ауданында анасымен бірге тұрған. Екі жасқа да толмаған әрі бір аяғын сылтып басатын бала ауласы қоршалмаған үйінің есік алдында ойнап жүріпті. Бала көзден таса болысымен дабыл қағылып, оны іздеуге құзырлы орган өкілдерімен қоса қала тұрғындары да өз еріктерімен жұмылды. Мусорный контейнерлерді қарап, және де зираттарға барып, барлығын толықтай тексеріп өттік. Және де осы жылдам Жұлдыз ықшам ауданында жақын орналасқан аудандарға барып, барлығында тексердік. Әлі де тексерістер жүргізіліп жатыр. Әлі де еріктілер іздеуде жан-жақта бөлініп. Осы Атырау халқына жұмылып, барлығы іздеп жатқандарының көп көп рахмет. Техникаларын әкеліп, банағы машиналарын балшыққа төзімді ауа-райына қарамастан түнімен күнімен барлығы да жүріп жатыр. Құзырлы орган өкілдері болса, өз міндеттемелеріне сәйкес әрекет етуде. Тергеушілер мұнда қылмыстың ізі болуы мүмкін екендігін де жасырмайды. Бұл жоғалған баланың жақындарының шамына тиді. Мына телефондағы жігіт, ана қызына да неге де жаман сөз айтқан екен. Мен қайдан білемін, тергеушім. Мен қайдан білемін, сіз білмейсіз. Жоқ, сату деп танымайсыз сен. Жоқ, енді кім екенін сіз айтпайсыз ғой, қайда айтып тұрсыз. Баланың әкесі отбасынан бөлек, басқа ауданда тұрады. Адам ұрлау фактісі де болуы мүмкін. Сондықтан полицейлер барлық жағдайды жіті тексеруге алған. Жасөспірімнің анасы бұрын семья құрмаған, яғни бірақ қазір уақытта әкесі жоқ жасөспірімнің. Ол факті қазір тексеру жұмыстары жүргізілуде, бірақ пока ешқандай нәтиже беріп отқан жоқ. Іздеу жұмыстарынан тез нәтиже болмағасын жоғалған баланың жақындары құмалақшылар мен сәуегерлерге де жүгініпті. Көріпкелердің бәрі айтып, келіп дінәмән дінәмән дейді. Біреу айтып, машинаға салып кетті, ұстау отыр дейді. Бір алла сыйынып отырмайды. Аман есен табылса екен. Кеше түстен кейін басталған іздестіру шаралары екі тәулік бойына жауын шашынға қарамастан тоқтаған жоқ. Зираттар мен иесіз ғимараттар, жайық өзенінің жағалауы мен егіс алқаптары 7-10 шақырымға дейін сүзгіден өтті. Өкінішке қарай әлі ешқандай нәтиже жоқ. Соған қарамастан құтқарушылар іздестіру жұмыстарын әлі де болса жалғастырмақ ниетте. Бекен Әлирахым, Манас Әлібекұлы, КТК Атыраудан.